Сондай ақ, борышкерлердің де шекара асуына құқығы жоқ. Бүгінде салық төлемей салғырттық танытқан алматылықтардың саны 12 мыңнан асады. Олардың мемлекет алдындағы қарызы 250 миллион теңгені жетіп отыр. Қара тізімді мойнында алименті барлар мен жол ережесін жиі бұзған жүргізушілер бастап тұр. Салық төлемеген алматылықтардың саны 12 мыңнан асады. Бұл сот үкімі шығып, шекара асуға шектеу қойылғандардың ғана есебі. Қазір қалалық сот актілерін орындау департаменті салықты төлету мақсатында арнайы шара жүргізуде. Кеден мен әуежай бекеттерінде қатаң тексеру өткізіледі. Егер борышты болып шыққан жағдайда сапарына нүкте қоюға тура келеді. Тек қаржысын өтеп, арнайы соттың үкімі жойылғаннан кейін ғана шетелге баруға жол ашық. Мен айтатыным, Алматы қаласының тұрғындарына, барлық республика бойынша тұрғындарына, егер де сот шешімі бойынша айыппұлдар болатын болса, жаңағы онда өз еріктерімен төлеп барып, өздерін тексеріп барып, тек қана жаңағы билет сатып алулары керек. Әйтпесе ол ертең самолеттен түсіріп алып қалса, ол шешілмейінше ол жаңағы самолет билеттері күйіп кетуі мүмкін. Шетелге шығу үшін азаматтарымыз қазіргі уақытта өздері келіп төлеп жатыр. Бірақ енді бұл болашақта ары қарай жалғасады. Бүгінде 700-дей борышкер мойнындағы қарыздарынан құтылған. Мұның өзінде сот орындаушылары елден шығуға кедергі келтірген соң төлеуге мәжбүр болған көрінеді. Борышкерлер қатарына алимент, несие және айыппұл төлеуден жалтарып жүргендер, яғни сот шешімі қарызы бар деп тапқандардың барлығы кіреді. Оларға сот орындаушылары елден шығармау туралы қаулы қабылдаған. Бұл құқық қорғау органдары, көші-қон полициясы және шекара қызметкерлері арқылы жүзеге асуда. Аталған әдіспен былтыр алып шаһарда салықтың барлық түрінен 4,5 миллиард теңге жиналыпты. Ал биыл бұл көрсеткіш 2 есеге дейін өсуі мүмкін дейді салық мамандары. Өйткені тек салық департаменті биылдың өзінде 1248 борышкердің тізімін жасаған. Енді қарыздар көбінесе мына көлік салығы болады, кейде елдер ұмытып кетіп төлемей қап қарыздар болады. Сондай жағдайлар. Қарыздары ол адамдардың бүгінгі 250 миллионнан асады. Ал енді былтырғы жылдарменен салыстырып қарайтын болсақ, енді мына кейінгі 2-3 жылдарда елдер соны біліп, мына өздерінің міндеттеріне салықтан қарыз болмау үшін алдын ала бізге хабарласып, біліп, бізден анықтама алып, келіп төлеп бет жатқан жағдайлар бар. Сонымен қатар сот орындаушылары шетел асуға асыққан қала тұрғындарына алдымен салық департаментінен қарыздың жоқтығы туралы анықтама қағазын алуға кеңес береді. Ал қарыздар азамат тиісті ақшасын төлеген соң бүркіт базасына енгізіледі екен. Сөйтіп борышкер қатарынан алынып тасталады. Үмбетәлі Меймеш, Олжас Ақманбетов, Алматы телеарнасы.